Тәуелсіздік мерекесіне орай Қазалы ауданына қарасты Қашақбай, Пірімов және Ақсуат ауылдарында демалыс орталығы ашылды. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында ел игілігіне берілген саябақта енді ауыл тұрғындары серуендеп бос уақыттарын тиімді өткізеді. Президент болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында патриотизм кіндік қаның тамған жеріңе, өскен ауылыңа, қалаң мен өңіріңе, яғни туған жеріңе деген сүйіспеншіліктен басталады деген болатын міне. Алтын бесік ауылда ашылған саябақ осы шынайы патриотизмнің айқын көрінісі. Ең бастысы осы жерде біздің жас балаларымыз осылай бос уақыттарында, оқудан тыс уақыттарында осындай ойнап, күліп, осындай тамашалап жүргеніне біз өте қуанамыз. Және де ең басты біз осы алаңның ішінде тазын алаңды да ұйымдастырып осындай жобасын кетіргенбіз. Барлығы осы елдің арқасында, елдің ауызбіршілігінің арқасында болып жатқан істеп мен білемін. Сіздер қолдамасаңыздар бұндай абаттандыру жұмыстары болмайтын еді. Амандық болса келесі жылда да үлкен жұмыстар болжанып жатыр қазіргі таңда. Нысан құрылысына аудандық бюджеттен 46 миллион теңге қаржы бөлінді. Жалпы аумағы 8000 шаршы метр болатын саябақта балалар арналған ойын алаңы және спорт алаңы, мәдени көпшілік шараларға арналған сахна қойылған. Сондай ақ ауыл орталығынан ашылған саябақта ер есімі ел есінде де болатын ескерткіш тақта да бой көтерді. Мұнда екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып елге оралмаған жауынгерлердің есімі жазылған. Бұл әрине өскелең ұрпақ үшін үлгі өнеге болары анық. Қаншама жұмыс істеліп жатыр, миллиондаған ақша кетіп жатыр. Осының барлық халықтың игілігі үшін, кейінгі жастарға үлгі болу үшін істеліп жатқан жұмыс. Сол үшін облыстың, ауданның әкімдеріне үлкен рахмет. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Біздің тілейтініміз ендігі тыныштық. Қазір жағдай жаман емес, жақсы. Бұрынғы қиыншылық, бұрынғы жағдай артта қалды. Ендігі жерде жағдайымыз жақсы болады деген елге де, халыққа да, үкіметке де сеніміміз бар. Саябақ құрылысын осы ауылдың тумасы, Қазалы Строй Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Әділбек Сарабеков жүргізді. Мекеме басшысы саябақтың сапасына ерекше мән бердік дейді. Ендігі міндет демалыс орталығын күтіп ұстау. Рухани жаңғыруға байланысты осы жерде үлкен пано ашылды. 183 метр квадрат паноға елдің жаңалықтары, облысымыздың жаңалықтары үлкен пано, кәсіпкерлік пано ашылып, осы халықтың игілігіне беріліп отыр. Осы жергілікті жерлерде 10 адам тартылды жұмысқа. Өзімізде 40 адам, 50 адаммен осы 4 айда аяқтап осы жұмысты шықтық. Дәл осындай саябақ Ақсуат ауылында да ашылды. Әсіресе бұл ойын балалар үшін ерекше сый болып тұр. Сабақтан тыс уақытта балалар осында келіп уақыттарын керемет өткізеді. Солай емес пе балалар? Ақсуаттағы саябақтың ерекшелігі жасыл желектің ортасында орналасқан. Құрылыс жұмыстарын Жылу 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізді. Мұнда да тағзым алаңы, спорт және ойын алаңдары бар. Демалыс орталығының ашылғанына ауылдың еңкеген қартынан ес білетін баласына дейін дән риза. Бүкіл ауыл тұрғындары болып қатты жақсы қуанып жатырмыз. Бұның ішінде әсіресе мына кішкентай бүлдіршін балаларымыздың қуанышы. Мына жанша көріп отырсыздар, балаларымыз шатты күлкімен өте қатты қуанышпен ойнап жатыр. Саябақтың ашылуы, салынуы осы біздің тәуелсіздігіміздің арқасы деп есептеймін. Қош келдіңіз арайлы Ақсуатқа, қош келдіңіз саялы саябаққа. Біз үшін зор қуаныш, бұл бағалы керемет ойын алаң балаларға. Мың алғыс ағаларға. Көркі болған, саны болған ауылдың әсем көркем, әзем мұғай саябақ жырамызды, әнімізді дәл бүгін салтанатты мерекелі арналап. Ауыл тұрғындары үшін тағы бір жағымды жаңалық. Келесі жылы осы маңнан балабақша бой көтермек. Сондай ақ мәдениет үйін салу да жоспарда бар. Әкімжан Жолтаев, Исай Шәріпов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.